париждегі ланкестіктен кейін уақытша жа жабылған эйфель мұнарасы жұмысын қайта жандандырды үлкен конструкция бірнеше күн бойы мұқият тексеріспен бақылаудан өткен Ланкестердің қолынан қаза тапқан құрбандарды еске алу мақсатында париждің символы француз туының түстеріне боялды суға батпайтын толқынмен тербелген париж деген франция астанасының тарихи ұраны мұнараның сыртына лазермен жазылған оған күн сайын 20 мыңдай адам келеді